Tağda sizlerden jürüklerinizde jol tortadau degen niyetpen kim bolsan, kim bolmaysın deyip atalatın koyulukta tartu deyip kabul alasar. Alo, kalasınlar. Türkçe basınlar mı? Ya, Türkçe'ndir. Ey, sizler ötken diye kana, Yoprapa'dan cibirgen tavarın derini dursan anasınlar mı? Sizin koymada, eşkimiz kırmızındır. Adamdın ışımın kırmızın o cürge. O, benim cürüğüm ol. Çünkü kim açıkan cürmeyin, bir evi etti. Ey, degen. Bir evi etkin, amarakta kıyak yasama degen. Sizlerden amarakta kıyak yasamandır. Cemal mutlu desindir. Tündündür mü? Sürgün geçe gana bu geçişin sana geldiğinde Resi'den bağımdan tavarlar gelip son birtinde birtinde sarap kırırsın de tündündür mü? Kadir ben özüm Kadirmiş Kadir ben özüm Civ alıp alacaktım Civ alalım Burunlu Burunlu civimde oğluma verdim Yendi erkensiz Civ yöngenin giyin Oğlum da cesinde civdim Hahahaha Kulağına saksın Tık tık olmaya rağmen Tündün mü? Sen keşişin bana gelip hissettim Koymanı saksın Gel kalmaz Yeseymiş bunda Yeseydiniz bunda. Eşir Şaynalay, eşiğin aşık eken, ırksat kırp etim. Bırak, men ırksat suradın. Ne böyle aşık etim ben ekleyebilirsiniz mi? Yok, keşir. Bugün ben kalda bilmiyemez. Bilem. Vaktını almanız beni. Karasaşı, kancama tırmık, kancama kalkışma odur beni. Vaktını zaman gelin mi? Ben köp vaktını almayayım. Arsam sayananı vaktını alamayın olayım. Tınlaş gelin. Ay, keşir. Niye? Ya, aydayış. Men ısıdan üç yıl duru menin ömürün yoldasın dünyadan ötmedi. Bes balam var. Kudaya şükür, bireyden elgeri, bireyden kiyen degende ömür sürüp jatkan jayım bar edi. Bırak sol balalarımın en kencesi katı nawkastanıp kaldı edi. Dergenlerge karatsam, ejesi jaman şıktı. Oğlum sal ağrımda şaldık kaldı. Soğan dergenler, derdenler jas vermedi. Bırak ol bizde şok eken, onu tek Evropadan gana aldırad ekemiz. Oğlan karajatım jetmeydir. Soğan, na el jürttüm bana sizde imanda. Jumart kisi degen son kelir edim. Aynalayın karalım, men kaytar berim. Ya, birinci Allah'dan, sodan keyin senen kömek sırap geldim, şırağım. Dursa koyalım. Ya, Allah'ıma kömek. Estiğim, estiğim, jahkayınızdı. Çürüğüm katta oldu. Bırak men akşa jok koyayım. Он ақша кімде бар айтыңыз? Мына жұрттың бәрі тентіреп ақша іздеп жүр қазір. Бірақ сіз уайымдамаңыз. Мен сізге көмектесем. Көмектесем. Келесі жылы мақтадан жақсы түсінсек. Оған дейін сабыр етесіз. Жарайды, қазір мен уақытым жоқ, мен жеңіске кірілдім. Ассалаумағалейкум. Ол десе созылмай. Мен таңдыңыз ба? Жомарт ағамның інісі боламын ғой. Сізге жібермеді. Білейді. Біздің бизнесімізге сол қаражат жағынан көмектесе ме деген ниетпен өзіміз де бір ауыз айтқан екен сізді алдым. Сол ақшаны алып кетсем ба деп келемін мен сізге. Ақша керек деп отыр ма? Ақша керек болып тұр. Е, сен айтып бар. Ақша келген адам өзгесің. Түсіндің ба? Сен кімсің ақша сұрайтын? А? Ей. Өзің шығар мысың, түсіндің ба? Ақша сұрамайды. Өзің айт өзгесің. Да. Алло. Е, яқтар қоймаған. Бұл қатаны қоймаған. Әркес. Мұнда не жүрсіз? Мақұл. Әй, сіз не танымадыңыз ба? Арман ғой не, арман? Е, арман. Айналайын, аман мысың? Аман есен, бұл жерде не шығарамын жүрсіз? Құдай-ай, қайбір жетіскеннен жүрдейсің. Анау өніңнің ауруы екенін білесің ғой. Соның ауруы асқынып барады. Көз алдыңда сөніп барады арман. Соған мына кісіден қаржы сұрап келсем, ол жоқ дейді. Енді осы кісіден сұрағанша бізден сұрамайсыз ғой сол көмекті. Біз бармыз ғой. Қашарғы сұрай берейін сендерден. Жығылған үстіне жұдырып қашарғы бола берейін. Арман, сен елдің адамысың ғой. Айтшы, кімнен барып сұрасам болады? Мен ақшасын қайтарамын, иә? Қазір. Әпке, айтқандай менің бір ағам бар еді, Жомарт деген. Өзі Жомарт десе Жомарт кісі. Өте иманды. Мен өзі келіп қалдым осы кісіден. Арман, қалайсың? Айтшы. Шүкір, аман есен, ары қалайсың? Арман, мына мен міне сана шаруалардан келіп жатырмын. Не қылдың? Бардың ба саған жұмыс жасаған? Әлгі кісіге ма? Барып оған барып жолықтым ол кісіге. Бірақ
ол кісі ақша керек адам өзі келсін деп жіберді. Өзі келсін дейді? Ой, бұл ыңғайсыз болып қалды. Мына енді арнайы мақ ол кісі өзім сөйлесем, мына біздің бизнес жоспар жүріп жатыр жаман емес. Енді мына қарыр орталық ашу керек болады. Мына өсім өнім дақылдарын күшейтейік деп жатырмыз. Мына жер алдырсақ деп отырмыз енді. Соған шамалы қолым кедергі болып тұр. Сен барып соны әкімшілік жақтан пайызсыз несие жолдап жатыр екен осы біз сияқты азаматтарға. Соны барып сұрастым мен тағы да мына жақта бір екі ағаларымен хабарласып. Иә, әрине ол жайында назар хабар бар. Онда мен сол шаруаны бітіріп келемін. Жақсы, сәттілік бауырым. Аға, мұндайлар бұл мені алып келмеді. Сізде бір бұйымдай бар екен, өзіңіз сөйлесіп көрсеңіз. Алып келесіз. Амансыз ба қарағым? Амансыз. Менің есімім Хадиша. Бес баланың анасымын. Өмірдің жолдасын дүниелік болып кеткен. Сол балаларымның кенжесі қатты науқастан бер. Соған қаражат сұрап келдім шырағым. Сен сияқты жомарт кісілердің қалталы азаматтардың талайына бардым. Бірақ ешқайсысынан көмек болмады. Шырағым, ең соңғы үмітім сенде. Мен кімге де жаным болса, қайтарам, е, бауыр етім баламды. Қалай бөлімге қияйын, айтшы. Не істедесең, аяққа шығылайын. Ең соңғы үмітім сенде қал, шырағым. Маған көмектесші. Е, не істедесең? Не істесең екен? Бос уәде беріп, көңіліме жұбаныш боларлық екі ауыз сөзбенен шығарып салсам екен. Олай жасасам, баланың жарығының сөнуіне себепкер болып қалмаймын ба? Әлде қолдағы бар қаржыны беріп, бір Аллаға тәуекел етсем бе? Атам қазақ, тәуекел түбі шел халік демей ме? Пайғамбарымызда тәуекел етуші мүміндерді Аллаһы тағыда сүйеді деген, сүйіншісі тағы бар деген емес пе? Онда жұмысым не болмақ? Өзіңе ғана тәуекел еттім. Кем болсам, тәңірім кем болмайды демеймін. Тәуекел. Мен сізге көмектесейін. Көмектесесің. Мен сізге көмектесейін. Мен қайтарам, айналайын. Жоқ, әпкелейін. Сізге мен Хазіретін емес, Алла разы болсын үшін зекет ретінде беріп жатырмын. Я, айналайын. Рахмет саған. Я, менің ұлым сен сияқты азамат болсын. Рахмет. Алла екі дүние бақытын берсін. Мен жоқ қайтарам. Мен пол жойын. Ассалаумағалейкум. Сау болыңыз. Мынаны сізден ақша сұрап жүрмін ба? Жоқ, кетіп бара жатырмын. Сізбен жер жоқ болса қойды. Ал жақсы болған екен сіз. Өздеріңіз қалайсыздар? Аман аман. Мына жаңа сізге балдар жібергенмін. Қаржыны өзге басын деген сөз бір ыңғайсыз болып қалды қасыңыз адам. Ол айтқан жоқ қой. Сіз ол адам жұмса шаршы бермейсіз. Не дегенсіз сіз ол? Екі арыстың арасын әңгіме тасып бойтырып әкеліп жұмса шаршы бермейсіз ол. Мен айтқан жоқ қой. Мен не істеймін оны айтып. Сіз ақша жетпей беремін. Керекті өзім аламын. Ол ұят болды ондай әңгіме. Не болды? Адамға сөзсіз. Енді мына сәке өзіңіз білесіз. Бизнес жоспар ашып жатыр. Мына бөтен адам емес көз көрісіп жүрген таныс азаматтың бірісіз. Енді мына қаржыдан жаңа қолымызды қысқалып болды. Сол жағынан көмектессеңіз деп жатырмын. Сіз өзіңізге ақша бар еді ма? Менде ақша бар еді, жаңа көрдіңіз. Жесір әйел баласы қатты науқастанып, Алла разы болсын енді зекет ретінде ақшаны тапты өткен еді. Ой, басыт! Мына кісі ақшаны бере салдыңыз ба? Өзі қай адам тұрдыңыз? Сонда кім көрген сұрап келген адам бәріне жылаған бір ақша бере бересіз ба? Кешір, жәке, мен сізбен олай серпіс бола алмаймын. Бұл деген бизнес. Қалай емес қызыз, өзіңізді қолыңызда ақша біреуге бере саласыз. Кім айтқанын білмеймін, бірақ біреу бүйтіп айтқан. Ей деген, бірінші байлықты өзіңе жарат деген. Екінші ата-анаңа бересің демесең өзің біл деген. Үшінші бар, солардан қалса өзің жарат деген. Ал сіздікі не ол? Кім көрген сұрап келгенде бере саласыз. Кешіріңіз, біз олай бизнес жасай алмаймыз. Жәке, ренжімеңіз. Мен бере алмаймын. Ренжімеңіз маған. Алло. Әкесің сау. Ярман. Сүйінші дейді. Әй, бауырым сүйінші сенен садаға кетсін. Әй, жарайсын. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, бауырым. Аллахтың қалауы ғой. Жарайсын, Арман. Жақсы, сен онда кешкі офис шағылып, сол жақты жолығып сөйлесеміз. Сау бол. Аллаға шүкір. Алланың қалауы ғой. Міне, бір секет бергенім, Алла егет маған хадия етіп жатыр. Мың шүкір Аллаға. Ал, сәке сізге рахмет. Алла разы болсын. Не болды?
Andım sizin zaten bizge bir cilt bölüm çattınız, sol bölümükte. Sizin açtığınızda rahmet, Allah razı olsun, ama muhtaç olmayın. Sağ olun, size. Çarşı. Akıncılık, akşeyi sizinle yaşasın. Alo. Ha? Öp çıksa, yaşa yastık ne öp çıksa bize? Adamı sevme, birinci koymada tavırdan çıkar. Çıksa bize de bize. Ha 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 ha